Қысқасын айтқанда 90 жылдары. Ол кезде в натуре жынды жылдар еді. Родной екеуміз дворда жүрдік, точнее оттық. Біз аттак ерігіп отқан жоқпыз. Керек болса турниктерде жүрдік. Мен тартылдым, ол тартылды. Шегулдар бізге қарай тартылды. Әр шегулдан ақша жинадық. Сөйтсек бір шегул ақша әкелмеген екен. Сол үшін қалған балдарды жіберіп оған допрос жасадық. Ақша әкелмеген себебін сұрадық. Қорқыту манипуляциясын жасадық. Проток атылды, мен атылдым, шегул атылды. Кішкене басын сипаладық, еркелеттік. Өй жаны сол кім тиісті дедік те шапалаған беріп соткысын алып көтеннен бір тептік. Боссың жей бер. Кейін досым екеуміз бір-бірімізбен ойнап жүрдік. Кенеттен ойынымыз қырылысқа айналып кетті. Өле жаздадық. Демалып алу керек. Қырылып болған соң гитара тартып көшені шулаттық. Бір әжешка қазір милицияны шақырамын деді. Кентім оған атылып бастады. Мен қоя сал дедім. Негізінде по идее біз ерігіп жүрдік. Пока біздің братандар серьезный движение жасап жүргенде, біз қасқалар далада картошка пісіріп оттық. Жоқ, ну а чо? Картошка дәмді шықты. Бірақ жоқ, біз мынандай жүрістен шаршадық. Бізге в натуре бірдеңе мутить ету керек. Көп созбай көріш екеуміз хатаға келдік. Хатада біз пельмень хавать еттік. Пельмень жеп болған соң Брюс Лидің фильмін қарап шықтық. Брюс Лидің фильмдері бізді шабыттандырды. Родной маған қолын қышып кетті деді. Мен оған басқа райондағы шегулардан ақша сұратып алып гаси етек деп ұсындым. Немесе бір банда ашайық дедім. Ол маған натуре қолын қышып кетті деді. Сосын қолын қасыды. Атак ол қарсы емес екен мен ұсынған ұсынысқа. Мен оны бір ұрдым. Ол не үшін ұрдың деді. Қолым қышып кетті дедім оған. Біз онда сөйтетін болдық. Движениені қаладық ба? Движениеда боламыз. Солай біз Мега Драйв ойнап алдық. Көп ойнадық. Прям дофига ойнадық. Мен ұтылдым. Просто джойстик беспонтовый. Өлем бе енді? Кейін біз өлең тыңдадық магнитофоннан. Музыкаға беліп кеттік. Үйіміз тұрған дискач болды. Белгеніміз сонша, что мен даже өлең жазып бастадым. Так, что-то біз қуып кеттік. Осылай қуып болған соң біз натуре берегіміз келіп кетті. Бүгін как раз дискотека болады екен. Сол үшін родной екеуміз дұрыстап киініп алдық. Машка қыздарды сындырайым тұрқ қой примерно. Дискачқа келдік. Мында біз танымайтын әртүрлі районның пацандары болды. Қаланың балдары және басқа районнан келген балдар. Родня екеуміз биді айырдық. Мен өзімнің фирменный брейк дансымды биледім. Бәріне ұнады. Бірақ басқа районның жігіттеріне біздің биіміз ұнамады. Олар бізге базар етіп бастады. Барған сайын кипиш болып кетті. Олар бізге тіл тегізді. Сөйлегендері маған ұнамады. Оның старшығына сыртқа шық келейікші дедім. Біз сыртқа шықтық. Ол маған атылып бастады. Мен де атылдым. Басқалар бізді айырды. Разна-раз дедім. Ол өзінің спортивкасын шешіп өз балдарына берді. Мен де өзімнің үстімдегі спортивкамды шештім. Роднойыма бердім. Бас киімімді бердім. Бұтымдағымды бердім. Кроссовкамды бердім. Мен ойнайтын ойыншық шайнекті де бердім. Чота артық кетіп қалдым. Аяқ киімімді алдым. Ну а чо, өлтіріп жіберетін аяқ киім ғой бұл? Ана старшағының басынан бір мамалаттым. Сөйтіп қырылыс басылып кетті. Родной екеуміз бәрін құлаттық. Бәрі жақсы кетіп жатты. Бірақ бір тоқылдақ менттерді шақырып қойды. Мен оның басына секірдім. Пока менттер келмей тұрғанда қашу керек. Ұзақ ойланбай біз біреудің машинасын стерить етіп алдық. Прям кинодағыдай бар ғой. Дворға қайтып келдік. Ё-моё, кәм фартонды етіп кеттік қой. Қырылыс от души болды. Сол үшін бір кола мен семечкамен жумадық па дедік родной екеуміз. Сөйтіп әңгіме кетті. Қалай кімді ұрғанын айтып отырдық. Бір кезде ысқырық естілді. Бұл жаңағы дискачтағы пацандар ғой. Мен оның старшағымен қырылдым. Кәм жостқа қырылдық. Жат қыз ұрып отты. Мен оның көзіне бір кіргіздім. Ол менің қылғындырып жатқанда менің руымды сұрады. Сұрақ қоятын сәтті тауыпсын дедім ғой примерно. Өз руымды айттым. Оның да руы сондай екен. Екеуміз бір-бірімізге қарадық. Братан, братуха. Біз бис салдық. Бір-бірімізге күліп қарап тұрдық. Как будто ештеңе болмағандай. Солай пацандармен біз братва болып қалдық. Белый снег, серый лед на растрескавшейся земле, одеялом лоскутным на ней. Қысқасын айтқанда 90 жылдары. Дорожной петле